Қазақстандық былғары өндірушілер халықаралық нарықты бағындыруда. Жыл басынан бері отандық былғары мен ірі қарамалдың терісінен жасалған былғары красын сатудан түскен экспорттық түсім 2,4 миллион долларға жетті. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 73,3%-ке жоғары. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Ведомство дерегінше көбінесе қазақстандық кәсіпорындарда өңделген былғарыны Қытай, Үндістан, Италия, Түркия, Украина және Испания сияқты елдер сатып алады. Жергілікті нарықта отандық былғарыны аз мөлшерде аяқ киім өнімдерін, сондай-ақ сөмкелер, белдіктер өндірушілер сатып алады. Жалпы тері илеу мен өңдеу кәсіпорындары еліміздің 11 өңірінде орналасқан. Осы саладағы кәсіпорындардың көпшілігі 7 кәсіпорын Шымкент қаласында шоғырланған. Қалған өндірушілер Алматы, Қостанай, Жамбыл, Ақтөбе, Қызылорда, Павлодар, солтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан облыстарында және республикалық маңызы бар Нұр-Сұлтан, Алматы қалаларында. Жыл басынан бері ірі қара мал терісінен жасалған былғары өндірісінің көлемі 54 миллион шаршы дециметрді құрады.